Достар, мен алдағы 11 рилс бойы сізге не үшін Инкрузге тіркелу керектігін түсіндіріп өтем. Ал кеттік. Бірінші себеп: бұл заңды компания және оған алты дәлел келтірейін. Инкрузес АҚШ-та тіркелген, 2016 жылдан бері жұмыс істеп келеді. Келер жылы бізге 10 жыл. Екіншісі және менің ойымша ең керемет тұсы: барлық жарналар, Инкруз кабинетіңізде толықтырған әр тиыныңыз Trust My Travel арқылы сақтандырылады, біздегі екінші деңгейлі банк депозиті секілді. Құдай сақтасын, бірақ компания өз қызметін атқара алмай жабылатын жағдай болса, барлық клиенттің саяхат бұрындап үлгермеген ақшасы толық өз карталарына қайтарылады. Үшіншісі: Инкруз әлемнің жетекші круиздік компанияларымен серіктес, ал олар әлемдік алпауыттар. Келісім шарт жасамас бұрын заңгер басшылары Инкрузес заңдылығын сіз бен бізден артық тексерді деп ойлаймын. Төртіншісі: біз пандемия кезеңінен сүрінбей өттік, тоқтаған жоқпыз, қайта нығая түстік. 2 жыл бойы бонустарымыз уақытылы төленіп отырды, шекара ашылысымен бірінші боп саяхатқа біз шықтық. Бесіншісі: Қазақстаннан 100 мыңға жуық адам Инкруз арқылы өз саяхатына барып келді. Менің ғана командамда 1500-нан астам адам осы керемет саяхатты көргендер. Ата анам үшінші круизінен кеше ғана оралды, ал мен өзім бір айдан кейін алтыншы круизіме барғалы отырмын. Және соңғысы: біз Қазақстанда АФМ тексерісінен абыроймен өттік және заңдылығымызды толық дәлелдеп шықтық. Инкрузес елімізде ресми цифрлық салық төлейді. Компанияға сеніміңізді арттырдым деп ойлаймын. Келесі себептерді өткізіп алмау үшін маған тіркеліп қой.